Атырау, Маңғыстау мен Қызылорда өңірінің шілдедегі шіліңгір ыстығына жергілікті халық үйренгенмен өзге аймақтан келгендер шыдамайды. Бүгін Атырауда термометр бағаны 52 градусты көрсетіп, қала іші қапырық болып тұр. Өңірде ыстық түнде де басылмайды. Атыраулықтар үйден шыққанда мынадай орамалын суық суға малып алып, мойнына орап алады. Одан кейін күннен қорғайтын көзілдірікті және қол шатырмен жан сақтайды. Өткені таңертеңгінің өзінде Атырауда термометр 40 градусты көрсетіп тұрады. Қала орталығында мына бір термометр бағаны түс ауа 52 градусты көрсетіп тұр. Бірақ көшеде әрлі-берлі жүрген халық антициклон болғанмен жұмыс мүлде тоқтамайды. Еңбек инспекторларының айтуынша, күн райының қолайсыздығына байланысты жұмысты тоқтату заңдылықта жоқ. Дейтұрғанмен мұны жұмыс беруші реттейді екен. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары тек сақтық шараларын хабарлаумен ғана шектеледі. Мұнайлы өңірдің ми қайнатар ыстығына атыраулықтардың бірі үйрендік десе, бірі бір жола көшіп кетуді жоспарлап жүргендерін айтады. Атырауда жүргеннен кейін осы ыстықта өстік, сондықтан енді бұл ыстық енді бізге күнделікті үйреніп қалғандай жылма-жыл болып тұрады. Осындай ыстық болған кезде басқа жақтан іздейміз деп ойлаймыз да, бірақ ыстық басылғасы қайтадан ұмытып кетеміз. Атырауда кез келген үйдің әр бөлмесінде салқындатқыш пен желдеткіш орнатылған, онсыз қапырыққа шыдап отыру мүмкін емес. Бірақ дәрігерлер мұндай құрылғылардың денсаулыққа кері әсер тигізетінін айтады. Қатты ыстықтан жедел жәрдемге ауырып түсіратқан науқастар көп. Күніне 1200-1300 шақыртуға барамыз. Олардың көбі салқындатқыштың астына отырып суық тегізген. Атыраулықтар суға шомылып, ыстықтан жан сақтайтын мына жағажайлардың барлығы да карантинге байланысты жабылып қалған. Тұрғындар түнімен жайықтың жағасында салқын леппен саялайды. Өткені өңірде термометр түннің өзінде 37-38 градусты көрсетіп тұрады. Жанат Молдашева, Фархат Ташбаев, Информбюро, Атырау облысы. Келі эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.